келдиңиздер. Биздин палаталарга менен өтө билим жүргөн шарстар, эсте жүргөн шарстар, өздөрүңүз осы салада жүргөндөр. Биздин Эртис баяндарынын көптөгөн атакта ал адамдар, академиктер, сонун ичинде өнөрпаздар көп чыккан, солардын жарылгап берди, чай болса, эстай сыякта, Бүркүтбайдын Мустафасы, Темирболот Арынбай, Кали Байжанов сыякта көптөгөн Байгалы Жылкыбаев солардын ичиндеги жалгыз айыл адам болосу Майра Валикызы Шамсудинова. Майра Валикызы Шамсудинова осы Павлодар қаласында 1890 жылы дүниеге келген, 27 жылы дүниеден өтті, бар жоғы ол кісі 37 жылы ғана өмір сүрді. Бірақ сол 37 жылын азғантай ғұмырында ол кісі артында көптеген мұралар қалдырды. Соның ішінде өзінің шығарған әндері, Майраның қазір енді әншілердің басқалардың да зерттеуі біздің жұмыстарының нәтижесінде Майраның 10 шақты әні бар екені белгілі болып отыр. Солардың ішіндегі ең өзінің паспорт сияқты әндерінің бірі ол Майраның әні Майра деген әні. Енді оны көптеп естіп жүрген шығарсыздар. Майра бүкіл қазақ даласына, бүкіл алашқа әйгілі болған өте талантты композиторлардың бірі. Енді бұл кісінің алғашқыда қазақтың домбырасымен шешесі Қатира ән айтқан кісі. Сол шешесінен домбыра тартуды үйреніп, ән айтуды үйреніп, кейін келе әкесі ол кісіге Қазан қаласынан мынандай тальянка деген кішкентай сырнай әкеп береді. Осы сырнайда өз бетімен үйреніп, Майра бір қазақ өнерінде бір жаңалық әкелгендей болады. Өйткені қазақ өнерпаздары ол кезде көбінесе домбырамен ән орындады, өздеріңіз білесіздер. Сөйтіп Майра әкесімен Қоянды жәрмеңкесіне еріп барып, сол 14 жасында сол Қоянды жәрмеңкесінде ең алғашқы қазақ даласына әйгілі болады. Өйткені осы Қоянды жәрмеңкесінде Балуан Шолақ, Қажымұқандар, Біржан Салдар, Ақан Серілер көптеген әнші композиторлар осы жерде өздерінің өнерлерін көрсеткен. Сөйтіп Керекудің әнші қызы атанып, бүкіл қазаққа жалпы өнер адамдарына Майраның аты сөйтіп шыға бастайды. Майра мына жердегі суретте Майра Жармұхамед Жаржанбірәлі Мұса Шормановтың әулетінен сол кісіге тұрмысқа шыққан, бірақ екеуі екі жылдай ғана бірге тұрып ол кісі соғыс шекаруынан қайтыс болып, сөйтіп Майра осы қалада өзінің әке шешесінің жанында қалып қояды. Одан кейін де бірнеше рет бірге тұрмысқа шығады, бірақ енді өкінішке орай өнерде жолы болғанмен жеке басының бақытын құрауда ол кісінің жолы болмайды. Басында сүйдім күйдім деп алғанмен кейіннен ол кісілер Майраның өнеріне, әніне тыйым сала бастайды, бірақ Майра оның ешқайсына көнбей өзінің жеке өмірінен өнерін жоғары қойған кісі. Бұл енді бір жағынан еркелігі бар, өжетпеп өскен, бетінен қатпай сондай бір қайсарлығының арқасында осы үлкен дәрежеге жеткен адам. Өйткені ол кезде білесіздер, көп балалар шетінеп кете берді қазақта. Оны қазір мына археологтар да айтып жүр. Қазіргідей медицина дамымаған кезде қазақ семьясында 10-15 балаға дүниеге келген, бірақ соның 5-6 ғана тірі қалып отырған. Майраның үйінде де солай, Майраға дейінгі, Майраны кейінгі балалар шетінеп берген. Осы Майра ғана сол үйдің ұлы да қызы да осы біреудің жалғыз баласы. Сөйтіп ол кісі сол өжеттігінің арқасында, қайсарлығының арқасында өнерін тастамай, өмірінің соңына дейін сол өнерін алып жүрген адам. Бірақ енді жеке басында әйел бақыты ол кісіге бұйырған жоқ, артында ұрпағы қалған жоқ. Сөйтіп ол кісінің 2001 жылы осы сіздер мен біздер тұрған музейде, ол кезде бізде Павлодар облысының әкімі Ғалымжан Жақиянов болатын, сол кісінің тікелей тапсырмасымен осы мұражай ашылды. Сөйтіп, бірақ Майра 27 жылы бертін дүниеден өтсе де ол кісінің артында қалған мұралары өте аз. Ол кісіні зерттеуші адамдар болған жоқ. Өйткені бірінші оған себеп болғаны Майра туралы әртүрлі қаңқу сөздер, Майра туралы керек жоқ бір әңгімелер айтылып, сөйтіп ол кісінің өнерін көп кісілер зерттемеді. Біздегі бірінші Майраны алғашқы зерттеген адамның бірі ол Айтжан Мәдінхан деген кісі. Ол кісі қазір дүниеден өтіп кетті, бірақ сол кісі Майраның көптеген Майра туралы жазылған мақалаларда, Майра туралы жазылған жаңағы естеліктердің барлығын жинап Майраны кітапты құрастырған кісі. Мынау Майраның осы музей ашылған бетте әкеліп тапсырған шапаны деп айтады. Енді аңыз бойынша бір тұрмысқа шыққанда сол үйде келіннен келінге мұра болып қалатын шапан ретінде Майраға арнайы тігілген шапан екен. Сол шапанды осы мұражай ашылғанда әкеліп тапсырған шапандардың бірі. Мына жерде өздеріңіз болдыңыздар жаңа, иә? Тарихи өлкетану музейі. Бұл ең бірінші осы Павлодар қаласындағы ал
başka savda ortalığı oldu. Zateyev Mayra'nın 14 tane yazılı olan. 14 tane varlığı Mayra dediğimiz ve Mayra özü repertuarından ayrılan ender. Келесі витринадан көретіндеріміз бұл жерде жаңағы Александр Викторович Затаевич пен Майраның кездесуі. Осы кездесуде Майра өз әндерімен қоса өз репертуарынан халық әндерін, халық композиторларының әндерін жазып берген. Ал мына жердегі бұл кісі Қамар Қасымов деген осы елдің тумасы, Баянауыл ауданында Сұлтан Махмұт Тұраевтың ауылында туған. Сұлтан Махмұт Тұраев екеуі бұл кісілер түйедей құрдас, ағайындас болып келеді. Сондан Махмұт Тұраев Троицкий оқуға баруға ақша таппай жүрген ол кісінің кедей адам болды ғой. Сонда осы Қамар Қасымов сол кісіге өзінің жасаған заттарын сатып, ауылдан елдің адамдарынан ақша жинап, сөйтіп ол кісінің Троицкийге баруына мүмкіндік жасаған адам. Бұл кісі Қазақтан шыққан тұңғыш органдық ғалым деп айтуға болады. Қазіргі Құрманғазы атындағы оркестрдің барлық аспаптарын 34-ші жылы осы Қамар Қасымов жасап берген. Осы кісінің арқасында қазіргі біздің дүрілдеп тұрған оркестрімізді осы Ахмет Жұбанов, Темірбек Жүргеновтердің тапсырмасымен бұл кісіні Москваға жіберіп, Москваға барып, сол Москваның оркестрларын көріп, бірақ ол кісілердің оркестр инструменттері бізге келмейді деп, ол кісі өзі жасаған қазақтың аспаптарының барлығын сөйтіп, Құрманғазы оркестрі құрылды. Ал мынау сіздер көріп тұрғандарыңыз, бұл Сталиннің 70 жылдығына Қазақстан халқының атынан сый тартқанда осы кісіге арнайы тапсырма беріп, Сталин солнце наших дней деген жазуымен осы ескізді сызғызып, бұл кісіге домбыра жасатқан. Міне мына домбыра, сол Сталинге берген домбыра, сол уақыттарда ол газетке де шықты. Ана әшекейлердің барлығы тілдің сүйегімен жасалған. Міне бұл кісі Қамар Қасымов енді тілдің сүйегімен одаққа сіңірген еңбегі өте көп бұл кісінің. Но жаңағы Прима Хорус деген аспапты да міне осы кісіге ойлап шығарған оркестрға лайықты. Бізге оған дейін Қылғобыз деген аспап қана болды. Ал мына Прима Хорус төрт шекті қылып жасап осы оркестрға лайықтап шығарған адам. Осы аспаптардың көбін дүниеге әкелген. Мынау бас домбыралар, тағы да басқа дабыл, дауылпаздардың барлығын құлақ бауырын кетіріп, соның барлығын осы кісі ойлап шығарған болды. Ал мына жерде қазақтың ұлттық аспаптары, жәйте осы Қамар Қасымовтан кейін біздің елімізден шыққан музыкалық аспаптардың жасаудың шебері, ол кісі Шәкен Рақышев. Бұл кісі тек қана аспап жасау шебері емес, сонымен қатар бұл кісі композитор болған, Алматыда консерваторияда оқып, бұл кісі семья жағдайына байланысты оқуын аяқтай алмай қалған, бірақ өте талантты музыкант болған кісі. Бұл кісі ең бірінші осы Баянауыл ауданы Шөптікөл деген жерде алғашқы өзінің еңбегін жұмыс жолын бастап сол жерде оркестр құрады. Осы Павлодарда бірнеше оркестрлерді құрып, бұл кісі өмірінің соңына дейін осы музыка жағын зерттеумен өткен адам. Өзінің жеке әндері де бар шығарған. Керек ұлым, Баян әнім деген бұл кісінің жинақтары шықты кезінде. Қайран Ахан деген Ахан Серіге арналған әні де бар. Жүсіпбек Елебеков орындады оларды. Қайрат Байбосыновты бұл кісінің әнін орындады. Бұл кісінің өзінің дауысы және әндері Қазақтың алтын қорында жазылып сақталып қалған. Шәкен Рақышев деген осы біздің мақтаныштарымыздың бірі. Бүгін Майра Уәлиқызын зерттеген зерттеушілер ең бірінші Ғабит Мүсіреповті айта аламыз. Ол кісі Майра туралы очерк жазды. Жас күнінде Майраның үйінде болған, сол кісінің жанында бірнеше күн жүрген адам. Майраны өзі көзімен көрген кісі. Әбділдә Тәжібаев Майра атты пьесаның авторы бұл кісі. Осы пьесаны біздің Павлодарда Жүсіпбек Аймауытов театрының әртістері қойды. Сол кісілердің репертуарында болды. Өкінішке орай ол пьеса спектакль бір жылдай ғана жүріп, қазір репертуарларынан түсіп қалды. Ахмет Жұбанов академик бұл кісі де Майраны зерттеген, Майра туралы жақсы пікір жазған адам. Мына жерде Майраның фотосы міне Дмитрий Поликарович Багаевтың түсірген суреті. Енді сол жерде қарап отырсаңыздар, ол кісі енді киім кию үлгісі, өзін өзін ұстауы, сол уақытта ортаға түрпілеу тиетін деп айтсақ та болады. Боянып жүрген сондай зонт мына қолында көрдіңіздер ғой, қолшатырымен. Ол кезде екінің бірі ұстай бермейді ондай қолшатырды. Осы Майра апайымыз өте сәнді киініп жүргенді, қазіргі енді нағыз қазіргі әртістерше жүрген адам ғой, сондай керемет әдемі кісі болған. Александр Викторович Затаевич мына жерде міне Майрамен жаңағы кездесіп, Майраның әндерін нотаға түсіріп алған кісі. Жаңа мен сіздерге айтқан Айтжан Бәйгелхан деген журналист осы Павлодар қаласының тумасы, бұл кісі Майраны зерттеп, Майраның осы кісілердің жазған еңбектерін барлығын құрастырып, бір жинақ қып шығарған адам осы кісі. Келесі витринада бұл кісі бұл жерде Майра және оның замандастары
Yani Jumat Şanin bizim Paldır ömrü Bayanoğlu Audan'da dünyaya gelgen. Bu kısı Jumat Şanin hazırda avulda Kazak'tın en birinci tiyatrın erge tasın kalan kısı. Nemeresini bilemem. Şimkent'in nesi var ya? Şimkent'te osu Jumat Şanin'in tiyatr var ya. Bu kısı mine Kızılorda'da kurdu o alğaşkı tiyatrda 34-nji ýylyň bolýar. O kısı Semey qalasında Esenbak degen jaslar qoğamdyk birleştigin aşyp, sonda bolsa Koyan Jermekesindegi jürgen, awul eldin arasindagy jürgen aýşylary izdep jürip tawyp, sol önerpazlaryň basyn gosyp, alğaşkı dalanyň tiyatr koyundaryn uýumdaşdyrgan kişi. Osy paýdalarda uýumdaşdyryp, osy paýdalarda bolsa Kali Bayjan, keremet aýşy, Emre Kaşubaýewlerdi bilesiňler. Bu kısa Emre Kaşubayev ben Kali Bayjan Semide'de ötken en alğaşkı dastırlanışçilerin kongresinde birinci orında osu ekkisi bölüp olgan. Bırak endi o gözde Kali Bayjan'ın jası da gek bolgan, Emre Kaşubayev jas bolgan. Sonduktan Emre jasdygymen jas bolgandyktan o kisini Maskewge Kali Bayjan'dy Maskewge eki ret bargan öte ülken jogary baha algan kisi. Bu kisi Kazaktyň bas dabysty aňçysy. Kali Bayjan dabysy öte zor bolgan. O kısımın yanında buna zirttegen kısımlarının aydığı boyunca Emre Kaşaubayev'ın yanında dağısı tenor dağısı da öte adamı sükümde dağısı bu. O kısımın da Kali Bayjan'ın bırak an aydığı mədiniyeti öte joğarı bulan dedi. Parijge olsa Emre Kaşaubayev barat. Sonda özlerimiz bile sterkomisyonundan alıp bergen. Sektif Cumat Şahin olsa kısımların bərin iyim dastırıp onun içinde Kajım Khan da var. Bunu Yerzakovic'in arxivinden alınan Mayra'nın тагы да бир сүгүрөтү. Иса Байзактар осы кисилердин барлыгы да осы алгачкы театрдын спектакльдеринде коюлдарында ойнаган адамдар. Осы балдар каласында осы үйдө кездешип, мына жерде отурган киши ортада домбыраста бол Кали Байжан, ой. Байгалы Жылкыбаев бул киши ортада турган. Байгалы Жылкыбаев өтө керемет айшы болгон. Шолпан Байгалыга деген актриса бар, баяндап берсиңерби? Сол киши осы кисинин кызы. Bu kısı Estay Berkinbay, bu kısı Sadık Karımbay. Bu kısı Sadık Karımbay, osı Bayanoğlu Ауданы, Jüspek Aymautup Aula deyip, hazır Josalı degen jer bar, sol jerde dünyaya kelgen. Jastayında şeşek aurumen aurup, bu kısının şeşegen ne özümdü alam, ne közümdü alam dep keledi o. Şeşek aurumen bu kısı 4-5 jasında közü görmey kalgan, zaýyp bolup kalgan. Bu kısı da en birinci dombıramen aytkan, akesi endi balası közü görmey kalgandan keyin balasına özünün dombırasını mıra etip berip, sütüp bu kısı dombırada keyin bayanda oynap, sol bayan asfabında alğaşka profesionalda bayanşı deyip aytıp olup, Kazaktan çıkan Roza Bağlanova, Bibigül Töregenovalardın barlığın osı kısı сүйемелде отырған тіке де елде. Содан кейін бұл кісі Әнуарбек Байжанбаев пен бірге жұмыс істеген қазақтың директорымен. Сол кісі екеуі үзіліс кезінде көк базарда ең бірінші Мұқағали Мақатаевты оны сатып тұрған жерінен көріп, осы кісі Мұқағалиді танып, қолынан жетектеп, радиоға алып барып, осы кісі Мұқағалиді. Мұқағали Мақатаев айтады, базарда нарық бұзған құлон байды, қалай еді? Ағатай бұл кісілерге жауап ретінде айтатын үйінде ұн көп болса алмай ақ қой ағатай кебегі жоқ ұн болмайды деп бұл кісі жаңағы Мұқағали Мақатай бұл кісілерге солай тікелей жауап бергенде бұл кісі Әнуарбек Байжанбаев айтады былай шыққан соң Мұқағали Мақатаевқа үйінің адресін беріп айтады біз қалада тұрсақ та қазан ошағының қақпағы ашық ауылда өскен азаматтарымыз кешке біздің үйге келіп қонақ болып қайтты деп сөйтіп олай шыққасын Әнуарбек Байжанбаев айтады сіз өзіңізге жақсы диктор іздеп жүрсіз ғой міне мына жігіттің даусында бір сұрапыл күш бар сақпаның тасындай сарт сұрт етіп тұр бұл кісіні өзінің қасыңа ал деп сөйтіп бұл кісі Мұқағали Мақатаев кешкісін келіп таңертең бұл кісілер қолынан жетектеп радиоға апарып сол жерде табаны құрыпты 12 жыл ма Мұқағали Мақатаев қызмет істейді радиода сөйтсе Мұқағали Мақатаевтың мақсаты жаңағы ауылдан келіп ұн сатып сол ұннан түскен ақшаға өзінің бір жинағын шығарып сол алматының ақын жазушыларына көрсетпекші екен да сондай мақсатпен жүр екен сөйтіп осы кісінің мына көрегенінің арқасында сол кісіні Қазақ радиосына әкеліп үлкен бір әдеби ортаға кіргізді ол осы кейіннен мына жерде міне келесі витринада ол Хафиза Абубакыр Ағымбаевтың жеке заттары осы музейде бар қызы әкеліп тапсырған болатын соның бірі бұл кісінің өзінің қолында ұстаған домбырасы
Эмне болот атып айттым. Ана домбра туралы айтып бересиз ба? Бүк төлөтүн домбра экен го. Бул Кудайберген Асиев деген ошол жерде сууруп салма акын өмүр сүргөн ошол Павлодар калаасында Исабай Заковдун устазы Исабай Заков окусуна өзүнө устаз ретинде устаз санаган. Экеви кездешкен, айтышкан Исабай Заков менен боксу сууруп салма акын сол кисинин арнайы жасаткан домбрасы бул тумар домбра деп аталат. Казак домбраларынын энди ар түрлүүлөрү бар го. Канак домбра, башка да арканын домбрасы, батыстын домбрасы. Бул энди арнайы о көздөгөндө әншілердің қазірда сондай үрдіс бар ғой, басқалардан ерекшеленіп тұру және де қолын ұстауға ыңғайлы сондай бір тапсырыспен жасатқан домбыра. Бұл мына жерде міне бүктелетін өзінің бүктемесі бар, соны арқылы қоржынға салып аттың қанжығасына өзімен бірге алып жүруге ыңғайлы домбыраның бірі. Құдай берген.